жұмысы жемістінің өмірі келісті дейді. Табанақы маңдай терімен табыс тауып, тіршілігін тіктеп алған жанның бірі Жамбыл облысының тұрғыны Амангелді Қабылханов ақсақал. Мемлекеттік сыбаға бағдарламасынан 8,5 миллион теңге қаржы алған қария мал шаруашылығын жолға қойған. Қазір үйірлі жылқысынан саба-саба қымыз алып, табынды сиырынан қаймақ пен май өндіруде, тіпті түйе сауып шұбат дайындайды екен. Ал ең бастысы іскер ақсақал шаруашылығын ширатуға ауыл азаматтарын тартып, көпшілікке ортақ табыс көзін ашып отыр. Еңбексіз өмір сөнген көмір дейді бүгінде жасы 70 талқымдап қалған қария. Жеке шаруашылығында 1000-нан астам қой, 150 жылқы мен 150 сиыр және 50-ден астам түйесі бар. Төрт түліктің бабын тапқан ақсақал аудан тұрғындарын сүт, қымыз, шұбат секілді өнімдермен қамтамасыз етіп отыр. Су 92 жылдан 93 жылдан бастадым бұны. Су кезде осы жерде нөл болатын. Не малым жоқ, не қойым жоқ, не ешкім жоқ, не басқаларым жоқ. Су кезден бастап, ол кезде үкімет не де бермейтін, кредит те бермейтін. Су кредит бермесе де әйтеуір тауықтан бастадым, үйін жүк бақтым. Кейінгі уақыттарда енді осы жылқыман жаңа түйе қымыз шұбат қой сиыр әр нәрсені өзін бастауы қиын. Амангелді ақсақал асыл тұқымды жылқы баптап бәйгеге қосқанды жақсы көреді. Үкіліп қосқан талай тұлпары сан аламанда бәйге алған. Көмекшілері де осы ауылдың тұрғындары. Рахмет бұл кісіге, бәрімізге айлық төліп еңбегімізді әйтеуір беріп отыр. Осы кісінің арқасында мінекей Аллаға шүкір, әйтеуір жаман болып жатқан жоқпыз. Семьямызды асырап, әйтеуір бала шағамызды бағып күн көріп. Кез келген жетістікті тек тынымсыз еңбекпен еңсеретін ақсақал жастардың еңбекке икемді болғанын қалайды. Өмірлік мол тәжірибесін артынан ерген ұрпағына үйретуден жалыққан емес. Жұмыс жоқ, анау жоқ, мынау жоқ деп мынау жастар қаз сөйтіп отыр, жұмыстың бәрі табылады. Жұмыс жоқ емес, жұмыс бар. Тірлік істесе. Мысалы мынау жұмыс істеймін деген адамдардың бәрінде мысалы ауылда жұмыспен қамтамасыз етіп жатырмыз. Жаңағы уақытылы болсын, или жаңағы тұрғылықты болсын. Оның бәрін келген адамдарды мысалы қайтармаймыз, жұмыс бар. Бұл бақытын еңбектен тапқан отбасының тірлігі. Адал кәсіп алынбайтын қамалға да жол ашады. Бұған мемлекеттік сыбаға бағдарламасы да оң әсер етіп отыр. Дүйсен Молдашұлы, Тимур Сейілхан, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысынан.